Петропавлда кезектен тыс президент сайлауының сәтті өтуіне байланысты ойын сауық шоу бағдарламасы ұйымдастырылды. Мерекелік көңілді шарамен қатар көліктер шеруі де өткен болатын. Солтүстік жұлдызы саябағынан бастау алған темір тұлпарлар колоннасы қаланың басты көшелерін аралап шоу болып жатқан орталық алаңға жетті. Онда түнгі сағат 12:00-де сайлаудың алдын ала нәтижесі жарияланды. Қорытынды бойынша солтүстік қазақстандықтар Нұрсұлтан Назарбаевқа ең көп дауыс бергендердің қатарында. Дәл қазір сағат тілі 23:00-ді көрсетіп тұр. Ел президентіне дауыс беру науқаны осыдан 3 сағат бұрын аяқталды. Ал мұнда тәуелсіздік стелласының маңайында сайлау барысында ерекше белсенділік танытқан қала жастарының құрметіне ойын-сауық шоу бағдарламасы өтуде. Күн райының мынадай қолайсыздығына қарамастан жиылған жұрттың қарасы да көп. Сахнада дарынды жастар фаер-шоу бағдарламасын ұсынып, танымал жұлдыздар ән салып өнерлерін көрсетті. Бұл ел болашақ үшін таңдау жасаған әр азамат үшін айрықша мереке. Бүгін Қазақстан халқы үшін өте бір тарихи күн болды. Себебі Қазақстан халқы бір ел болып, бір халық болып сайлауға қатысты. Бүгін біз Қазақстан болашағына, тұрақтылығына дауыс бердік. Бағдарламаның екінші сағатында автошеру ұйымдастырылды. Жауын шашынға қарамастан солтүстік жұлдызы саябағына бірінен соң бірі ағылып жатқан көліктердің санында шек болған жоқ. Күндіз өз таңдауын жасаған жүргізушілердің дені осында жүр. Автошеруге жиналған темір тұлпарларға еліміздің желбіреген көк туы мен мәңгілік ел жазуы бар жалаушалар ілінді. Бұл бүгінгі ұрпақтың ел болашағын айқындайтын науқанға бейжай қарамайтындығын білдірсе керек. Бүгінгі акциямыз еліміздегі маңызды науқан сайлауға орай ұйымдастырылып отыр. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан саяси науқанға деген өзінің көз қарасын білдіруге келген көлік иелері аз емес. Көп ұзамай солтүстік жұлдызы саябағынан автокөліктер легі Петропавл қаласының басты көшелеріне қарай бет алды. Жалпы саны 50-ден аса темір тұлпар Жамбыл, Евни Бөкетов, Мұхтар Әуезов көшелерімен жүріп өтіп, соңында тәуелсіздік алаңына жетті. Автошеру қатысушылары басты алаңға тұрақтаған шақта, келесі бетте елімізде сайлаудың аяқталған орайы мерекелік бағдарлама өтіп жатқан. Акциядан автоклуб мүшелері де шет қалмады. Готовится автопробег. Бізге алдын ала президент сайлауы күніне орай көліктер шеруі өтетіндігі туралы айтылды. Саяси маңызды науқаннан біздің клуб мүшелері де шет қалмай қатысуға бел буды. Одан соң автошеру қатысушылары мереке өтіп жатқан сахнаға көтеріліп, еліміздің көк байрағын асқақтатты. Мұндағы қалың жұртшылықтың асыға күтіп жүргені біреу. Ол облыс бойынша бюллетендердің саналып, сайлау қорытындысының жариялануы. Мен бүгін алғаш рет дауыс бердім, сайлауға қатыстым. Менің ойымша жаңа болған іс-шара өте пайдалы. Әр адамның дауысы өте маңызды. Егер әрбір адам дауыс берсе, ол барлығы жиналып, үлкен күшке жиналады. Бүгінгі мейрам өзге мерекелерден ерек. Алдын ала жүргізілген әлеуметтік сауалнаманың қорытындысы көрсеткендей, солтүстік қазақстандық сайлаушылар ерекше белсенділік танытқан. Оның ішінде жастардың үлесі зор. Солтүстік Қазақстан облысы елбасына ең көп дауыс берген облыстардың қатарында. Біз оған өте қуаныштымыз. Мен өз дауысымды елбасымызға бердім. Себебі біздің болашағымызды, жастардың болашағын, жалпы елдің болашағын тек қана біздің елбасымызбен байланыстырамыз. Біз қуатты Қазақстан үшін ойын-сауық шоу бағдарламасы түнгі бірге дейін жалғасты. Ақбөпе Тәңірберген, Бақыт Сәдуақасов, Жұлдызбек Ермұқанов, Роман Куценко, муниципалдық телеарна.